Назарларыңызға ақын Ғалым Қалибекұлының поэмасын ұсынамын. Поэманы оқитын жазушы Айзат Рақаш. Қарер тіс. Поэма. Қарер тіс, өз арнаңда бұратылдың, соңында мен келемін мұратымның. Оралтай сендей асқақ болмасам да, ел қатарлы жыр жазған бір ақынмын. Ән екен сейілбектен бізге жеткен, жан екен сөз асылын тізбелеткен. Бай екен 500 қара жылқысы бар, сал екен сауық сайран іздеп өткен. Ауылы Сейілбектің Аршалыда, басына ноқта түсті зар шағында. Бір түнде малын айдап өзін қамап, талады қасқыры да қарсағы да. Бұл өзі 32 қарашасы. Болмады Сейілбекке арашасы, байтал түгіл бас қайғы деген рас. Кісілік санатына санасашы, сұрақсыз сот жүреді үкім кесіп, садақа бастан құлақ бүкілінесіп, жақсылар итжеккенге айдалғанда, жанына олжалары шүкір десіп. Түрмеге тоғытқанда сал серіні, азапқа төзе алмады жанын себілі. Қан жұтып зарланыпты жас Сейілбек, қолында домбырасы жан серігі. Аршалым ауылым-ау, қадірлі қауымым-ау, қамалар жазғым не, қан жұттым бауырым-ау, дүние қажыдым-ау. Аршалым кезеңім-ай, өртенген өзегім-ай, күйреген шаңырағым, бүлінген өз елім-ай, дүние кезегін-ай. Аршалым аршалымдай, киелі қан тағындай, пендеде қайран бар ма, басына салса құдай, дүние шаршадым-ай. Аршалым қыстауым-ай, тағдырдың қысқанын-ай, түбіме жетер мекен, ата жау дұшпаным-ай, бағымның ұшқаны-ай. Аз күнде көргене бір бұғалықты, ақынның ақша жүзі қуарыпты, ағайын еді жұрты кепіл болып, серіні абақтыдан шығарыптым. Бұл елге тұтқа болған жігіт едің, бұл елдің өкілеген үміт едің, елден кет, деп дауылдың қариясы, қоймайды мына орыс түбітегін. Ер едің тасымаған жасымаған, тілейміз бос екен деп басың аман, сенің тір жүргенің керек бізге, Қытай ас, ел кесігі осы балам. Өмірдің сан беттескен дауылымен, әңгіме қысқа болды тауылымен. Сейілбек жолға түсті талқанынап, қоштасып түн ауғанда ауылымен. Қызылдар қорған дөзі, бөген дөзі, ауылдың қырылыпты көген көзі, 32 аштықтың шырқау шағы, адамның бірін-бір жеген кезі. Аяқта жылым-жылым батпан етік, келеді жан сауғасын мақтан етіп, қараңғы құшағына сүңгіп кеттім, теңкиген өліктерді аттап өтіп. Аққу көлден жер емес құлан қақтан, дүние өтер кетер бұлан қаққан. Сейілбектің әніне салушы едік, жайлауда жорға мініп сылаң қаққан. Бар мекен Сейілбектен асқан ақын, бозаң түнде бір сауық басталатын. Сейілбектің әніне салған кезде, арудың жанарынан жас таматын. Үні есіп сұқсыр үйрек қанатының, айтатыным табатын далатыным. Сейілбектің әніне салған кезде, жігіттің қош жанары жанатұғын. Мұңға бөлеп бір әуен шақыратын, ақ жалын боп өзектен атылатын. Сейілбектің әніне салған кезде, Аршалының аспаны ақ ұратын. Бір сағыныш ән болып ағындады, бір үміттің шырағы жағылмады. Сейілбектің әні бар, өзі қайда? Сол сұрақтың жауабы табылмады. Пешенеге жазғаны керік етіп, шал отыр сағынышын серік етіп, аспанда шарқырады жағалтай құс, қарер тістен арыда бері өтіп. Қарер тіс долданады өткел бермей, жағалтай тыншымайды көк көрлемей. Қауқарсыз қалашалың мөлиеді, көз жасын дұшпанына төккен ердей. Тағдырдың көрген талай қақпа қылын, үміттің қысқа күні батта қырын. Жұдырықтай құстанда медет күтіп, бөйдейді жағалтайға қарт бақырын. Ей жезғанат жағалтай, елге сәлем жеткізші, қанатыңа қондырып, қарер тістен өткізші. Қарер тістен өтейін, туған жерге жетейін, қайран елді бір көріп, жер түбіне кетейін. Сәйгүлігім тұсайын, жалғызымды құшайын, маңдайынан бір иіскеп,
құшағыма қысайын, жан жарымды өбейін, жан сырымды төгейін, қара ордамды бір көріп, армансыз болып өлейін. Құшағымды ашайын, тау суындай тасайын, ата-анамды бір көріп, құмарымды басайын. Қайын жаққа бір барып, балсарға бұлданып, шолпан апам қолынан қымыз ішсем ырғалып, жеңкем шықса жүгіріп, жездем шықса бүгіліп, қайратам келгенде сәлем берсем жүгініп. Кеш түсінген бағасын, аманбысың нағашым, құйтақандай қарындасым, таныр мекен ағасын. Қара суға қанайын, қарғамауға салайын, құлынтайдай тебіскен, құсан досқа барайын. Майқайыңды бір көріп, қараталды бір көріп, ақсуатын бір көріп, бір көруге үлгеріп, аршалы сай кезеңім, кіршім марқа өзенім, бәрін көре алмай, өлерімді сеземін. Алтай тауға шығайын, сауық сайрайын құрайын, топырағыңа бір раунап, сонан кейін тынайын. Елді көрген жаман ба, жерді көрген жаман ба, өлі балық жолығар, ажалы жоқ адамға. Бірақ көрсем жай табам, көңілі жай айтадан, қанаттың бар жағалтай, қайрылмайтын қайтадан. Ей жезқанат жағалтай, армансыз-ақ ұшасың, туған жерді құшасың, ата жұртты құшасың, түсінбейсің қайтайын, қара шалдың құсасын. Қарертіс, Аршалыға барамысың, ағайынды ойласам жанады ішім, сағанып жүр дегейсің, Сейілбек сал, елінің саңлағымен саналысын. Сейілбек тірекенде, өлмегенде, өлді деп ойламасын келмегенге, құр сүлдерін сүйретіп жүргенімен, жүрегім Аршалға жерлегенде. Қарертіс, мені де бір өткізерсің, өткізіп Аршалыға бет түзерсің. Әзірге жас кезінде жазған жырды Сейілбектің әні деп жеткізерсің. Қызыл жасыл дүние-ай, қызығыңа тоймадым, тоямын деп ойладым. Шаш топқа түскенде домбыраны қолға алып, бұлбұл құстай сайрадым. Күндіз көрсең күндеймін, түнде көрсең айдамын, сойылымды сайладым, кездігімді қайрадым. Не екенін білмедім, 62 айланың. Қызыл жасыл дүние-ай, қызығыңды көп көрдім, қызық дәурен өткөрдім. Гүлін үзіп көктемнің, гүлдей қызды өпкенмін, жоғын іздеп кеткеннің, мұңын мұңдап өткеннің, кектенбекке кектендім, жетпегенге жеткенмін. Көк таңырым қолдаса, берілмеспін деп келдім, жеңілмеспін деп келдім. Қызыл жасыл дүние-ай, қызығыңа қанықпын, қаныған деп жалықтым. Көшесінде өмірдің сауық сайран салыппын, тарық басқа тарықтым, зарық басқа зарықтым, қадіріңе жетпедім, 5 күн жалған жарықтың. Қызыл жасыл дүние-ай, бізден де өтер бір күні, сізден де өтер бір күні. Құмыр жасым аз қалды, өлмесе де өлеңім, маңдайыма жазғанды пешенемнен көремін. Бір өлкеден қуылдым, өз-өзімді матадым, бір қиырда туылдым, бір қиырда жатамын. Тайқы біткен тармаңдай бұл өмірден жалықты, Сейілбектен ән қалмай соңғы қаты қалыпты. Күнде барып қайтыпты өмір дейтін базарға, соңғы сөзін айтыпты бет келгенде ажалға. Ассалаумағалейкум Дастанаға, тағы да кез болдым ба масқараға, түсімде біреу ие болған екен, жас отау жас қатын мен жас балаға. Үйге келсем үйде жоқ, ауыл көшкен, елде жоқ, ағайын жоқ, бауыр дескен. Сізді көрдім қолында қырықтығы, қарайғырдың құйрығын жалын кескен. Өкпемді ұстап қолыма жеткенімде, оқты көзбен өзекке тепкеніңне, жалғыз қалдым бақсының моласындай, қарайғырмен құйғытып кеткеніңде. Осындай түс көремін Дастанаға, хат жазам Мәскеу жаққа Астанаға, елге қайтар десем де маңқ етпейді, орысың мен бейбақтан жасқанама. 30 жыл үмітіме сеніп келдім, 30 жыл көз жасыма ерік бердім, маң атанға жүк болар сағынышым, 30 жылда маң мәрте өліп көрдім. Аттында қоя алмап ем жалғызымның, той аттап көре алмап едім жар қызығын, тасты бұлақ суының дәмі қандай, иісінен қанбаушы едім жалбызының. Бұл жақтың жөн жосығы бөлек кезі, ел аман деп айтпайды дерек көзі,
Шымыр жердің бетінде бармысыңдар, менің тірі жүргенім керек бөзім. Қу Құдай, тозбайтын бір төзім бердім, оның да шегі барын көзім көрді, сағыныш сарауру түпке жетті, сіздермен қоштасатын кезім келді. Жас шағым еске түсіп лапылдаған, елімді бір көрсем деп батылданам, жат жерде өлгендігім, көнгендігім, аманат өздеріңе қатын балам. Аманат, бәр аманат асылаға, салауат кәріңе де, жасыңа да, пәнеде тір айырылған қарып едік, рухымыз о дүниеде қосылар ма? Менің де әуселемді байқарсыңдар, Құдайдың жалғызы деп айтарсыңдар. Тыныштық заман болса ұлымды алып, басыма тәуәп етіп қайтарсыңдар. Алла білер ғұмырым қанша қалдым, жалғыз балам шырағым жанса болды. Туған жердің бір шым-шым топырағын қабірімнің басына салса болды. Хат жазым жасқа малып қаламымды, еліңе айт осы өсиет талабымды. Ойласам өзегімді өрт жалады, жат жерде тозаң болып қаларымды. Қар ертістің толқына тау құлатқан, таудың тасын етекке саудыратқан, Құдайдың құдіретіне барыма шара, жат елде көгін көзді жаудыратқан. Бөгет жоқ бұл өзеннің ағысына, ұқсайды арғымақтың шабысына. Қажытты қорлығы көп қысқа ғұмыр, қайран қалам жолыңның ағысына. Көз жетпес қар ертістің арнасына, көбігі шапшып жатыр тау басына. Кім келіп қараталдығын қайық жасап, бір күні ашалыға бармасыма. Құрық жетпес қар ертіс тереңіне, сүреңсіз бұл өмірдің кереңіне, суына айтқан сырымды нуын айтам. Қайыңа қарағайы терегіне, қар ертіс, қайда барып тұрақтайсың, мөңкісең ойнақтаған лақтайсың, сенің де қасіретің аз емес ау, көлдеген көз жазымды ұнатпайсың. Сен жеріңе оралмай мен еліме, екеумізге тірліктің керегіне, мен сенің айналамын көз жасыңа, сен менің айналарсың өлеңіме. Соңғы сөз. Адасқан көк бөрсем даламыздың, жанардан жасым емес қан ағыстым. Қазақтың ақ тігілгенде, оралдым көзіндей боп бабамыздың. Сен аман бол отаным, сенген елім, ауаңды да бір жұтсам ем көремін. Аталардың арманын аманат қып, сағынышын боздатып мен келемін. Дем бердің шарапатты бақсыдайын, төр бердің саясы мол жақсыдайын. Қиырда көзін жұмған көп қазақтың, киелі рухын саған тапсырайын. Ашатын жандар едік таңға сырын, жетер ме бір күнме бар ғасырым. Сейілбектің тағдырын кешпесем де, сейілбектей серінің жалғасымын. Түтеннен келген нәует басқа қайғы, ойласам жанарымды жас қамайды, торғайда қорғаштайды өз ясын, бөріде бөлтірігін тастамайды. Жеткіздім жетпей қалған өсиетін, қазақ елі қағыбам бас етін, ата жұрттың қадірін бізден сұра отанның қасиетін. Өліп кетсем арман жоқ бір төбеде, гүл себеме, бәрібір күл себеме, маған басқа байлықтың керегі жоқ, бір шаңырақ жетеді, бір кереге. Саған деген құштарлық басыларма, ғасыр алда жалғаған асыларына. Қазақстан, ұлы отан сен болмасаң, менің мұнда әкемнің басы бар ма? Көзім жетті дүние жалғанына, тоба деймін бостандық алғаныма. Отаны жоқ халықтар аз деймісің, бақыттымын отаным болғанына. Ата мекен, қасиетіңнен айналдым, шарбатыңнан қанып іштім қайнардан. Алыс кетсем сағыныштан сарғайдым, киелі жер кіндігіне байландым. Саялы бақ салқар тауым құтталам, кербез қыздай келбетіңе сұқтанам. Жұпар исті жусаныңды аңсаймын, күндіз естен, түнде түстен шықпаған. Сенде туып, қанаттанып, түлеппін, соның үшін өмір бойы жыр еттім. Жер ұйығым, туған жерім боламан, арманы жоқ, сені сүйген жүректің.